Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Білім алу ешқашан кеш емес. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы заманауи кадрларды дайындау мақсатында кім білімін көтергісі келеді соларды қабылдайды. Ресейдің Нижневарск қаласынан шыққан Победа маркалы раритетті көліктердің керуені арқа жеріне жетті. Жеңіс барлығымызға ортақ атты. Халықаралық медиа экспедицияның мақсаты соғыс ардагерлері және тыл еңбеккерлері жайлы құнды ақпараттар жинау. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Абай атындағы Саран гуманитарлы техникалық колледжінің студенттері елімізге танымал спорт майталмандарымен және аталмыш оқу ордасының бұрынғы түлектерімен жүздесті. Білім алу ешқашан кеш емес. Мемлекеттік қызметкерлер үнемі ізденіп, өзін-өзі жетілдіріп отыруы тиіс. Қазақстан Республикасының президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы заманауи кадрларды дайындау мақсатында кім білімін көтергісі келеді, соларды қабылдайды. Қарағандыға академияның жұмысын түсіндіру мақсатында қабылдау комиссиясының жауапты хатшысы Әсет Абжақов келді. Мемлекеттік қызмет атқарып жүргендер кәсіби қабілетін үнемі шыңдап отыруға жет. Академияда көшбасшылар мен басқарушыларды бірегей үлгіде кәсіби біліктілікке дайындайды. Аталмыш оқу ордасына түсу үшін әрбір маманның мемлекеттік қызметте бір жылдан кем емес тәжірибесі болуы тиіс. Онда магистранттар мен докторанттар оқиды. Академияда білім алу жайында қарағандылық шенеуніктерге түсіндіруге қабылдау комиссиясының жауапты хатшысы келді. Айтуынша, соңғы уақытта абитуриенттерді қабылдау критерийлері де өзгерген. Начиная с прошлого года. Өткен жылдан бері академия талантты қызметкерлерді білім алуға тарту үшін қабылдау шарттарын өзгертті. Біз дәстүрлі тестілеуді алып тастап, олардың білім деңгейін бағалау үшін әңгімелесу өткіземіз және эссе жазады. Онда сынақ тапсырушылардан неге академияны таңдағандарын, болашақтағы мақсаттарын, қандай білім алғысы келетінін біле аламыз. Академияда білім алушылар үш тілде оқи алады. Мемлекеттік қызметкер оқуға кеткенде оның орны мен айлығы сақталады. Президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясында шенеуніктерге білім алуға қажет жағдай жасалып, жатақханамен қамтылған. Онда жоғары білікті профессор ұстаздар білім береді. Сондай-ақ әлемдегі озық университеттерде тәжірибеден өтуге де мүмкіндік бар. Академия түлектері екінші студенттік шақтарын еске алды. Оқу барысында академияда әр адамның бұрын соңында танылмаған жеке қасиеттері ашылады. Сонымен қатар қазір айтып жатады ғой, көшбасшылық қасиеттерін дамытады адамда, топпен жұмыс істеуді дамытады. Президент жанындағы академия базасында мемлекеттік қызметкерлерді ағылшын тілінде тегін оқыту мүмкіндіктері де қарастырылған. Білім ордасына құжат тапсыру мерзімі наурыздың 1-нен шілденің 13-іне дейін белгіленген. 2005 жылы академия ашылғаннан бері 1,5 мыңдай шенеунік кәсіби және жеке қабілеттерді дамыту бойынша жоғары деңгейде білім алып шыққан. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ресейдің Нижневарск қаласынан шыққан Победа маркалы раритетті көліктердің керуені арқа жеріне жетті. Жеңіс барлығымызға ортақ атты халықаралық медиа экспедицияның мақсаты соғыс ардагерлері және тыл еңбеккерлері жайлы құнды ақпараттар жинау. Осы ретте керуен мүшелері қаламыздың ардагерлерімен кездесіп, бірқатар тарихи маңызы бар орындарды аралады. Керуендегі дәл осы ГАЗ М20 көліктері ерекше көзге түседі. М20 Победа деп аталатын темір тұлпарлар Ресейдің әр қаласынан таңдалып алынған екен. Тіпті көліктерді Маэстро, Мурганск, Смуглянка, Катюша деп елдері арнайы аттармен атайтын көрінеді. Медиа керуеннің жетекшісін сөзіне сенсек, осылардың ішіндегі екі темір тұлпар сонау Еуропаның бүкіл қаласын аралап Берлинге дейін барып келген екен. Бұл көліктердегі барлық құралдар өзінікі, жаңартқан емеспіз. Біз темір тұлпарларды сол қалпы сақтап келеміз. Өздеріңіз көргендей қозғалтқыш моторы да өзінікі. Әрине ескі көлік болған соң бұзылып қалады жолда. Бірақ бізге бұл кедергі емес. Барлық керекті деген құрал жабдықтарды өзімізбен алып жүрміз. Ресей мемлекетінен келген қонақтар алдымен ат басын Сұрыптау кентіндегі мәдениет үйіне тіреді.
себебі бұл ғимарат Ұлы Отан соғыс жылдарында әскери аурухана болған екен. Аталған аймақты таныстыру жұмыстары ескерткішке гүл шоқтарын қоюдан басталды. Я бұл мекенде біраз аялдаған азаматтар бейне түсірілімдер жасап, сонымен қатар сол өңірдегі тұратын ардагерлермен кездесті. Жалпы медиа керуен 2012 жылы құрылған болатын. Осыған дейін біз бір қатар Еуропаның және басқа да атақты қалаларды аралаған едік. Біздің мақсатымыз Ұланғайыр ел азаматтарының соғыс жылдарындағы өмірі, жағдайы жайлы барынша көп ақпарат жинау және оны жастары арасында тарату, бабаларымыздың ерлігін үлгету. Мамыр айында дайын болатын фильміміз автошеру жұмысы барысында жиналған барлық ақпаратты қамтымақ. Фильм түсірілім жұмыстары жүргізілген барлық қалаларда таралатын болады. Бұл материалдарды біз не себепті жастарға түсінікті жолмен жеткізгіміз келеді. Себебі біз сияқты басқа да елдердің азаматтары өзара бірігіп, түрлі жобаларды бірге жүзеге асыралу үшін. Қазақстандық жастар жеңіс барлығымызға біреу экспедициясын қатарына келесі жылдың өзінде қосылады деп ойлаймын. Медиа керуеннің келесі аялдамасы шахарымыздағы Мартбек Мамыраев атындағы әскери оқу орын болды. Бұл сарайда да қонақтар ардагерлермен кездесіп, сұрапыл соғыс жайлы жасалған көркем фильмді тамашалады. Бұдан кейін автошеру Пархоменко зауытына бет алды. Бұл орталық соғыс жылдарында оқ-дәрі шығаратын кәсіпорын болған көрінеді. Тіпті сол уақытта бұл жерде әртүрлі қару-жарақтар мен танктар сақталған екен. 1942 жылдың ақпан айында Украинадағы Пархоменко зауыты осы жерге көшірілген болатын. Қазір біз тұрған жер алғашқы цехтардың бірі болған. Бұл жерде сол жылдары танктарды қойып, соларға арнайы биік қылдырып, мына қабырғаларды тұрғызған екен. Өткен жылы біз осы зауытты жаңарту мақсатында шатырларды бұзғанбыз. Сол кезде осы цехтің қабырғаларынан барлығы соғыс үшін, барлығы майдан үшін деген жазулар тапқан едік. Оған дейін бұл жазбаларды ешкім білмеген еді. Арқа жеріне келген медиа керуеннің соңғы аялдамасы мәңгілік алау алаңы болды. Бұл жерде де қонақтар соғыста қаза тапқан бабалар рухына тағзым етіп, гүл шоқтарын қойды. Заполотнев Николай Николаевич, руководитель медиа-экспедиции «Победа одна на всех». Аймағамбетов Марат Сейфулович, председатель Совета ветеранов Октябрьского района. Медиа керуеннің өкілдері шапта бойы Ресей, Қазақстан, Қырғызстан және Өзбекстан елдерінің бірқатар қалаларында болып қайтпақ. Олардың сөзінше ТМД елдерінде соғысқа қатысқан көптеген ардагерлер тұрады. Ал өткізіліп жатқан шараның басты мақсаты сол соғыс ардагерлер туралы мағлұматтар жинау болып табылады. Сондай-ақ ресейлік қонақтардың сөзіне сенсек, автошеру аяқталған соң еңбек және соғыс ардагерлер жөніндегі құнды мәліметтерді қамтитын фильм әзірленетін болады. Айта кету керек, 17 сәуірде басталған «Жеңіс барлығымызға ортақ» атты халықаралық медиа экспедиция 9 мамырда мәресіне жетеді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық қоюшы режиссерлер Курск доғасындағы шайқаста қаза болған жерлесіміз Амантай Дәулетбековтің ерлігіне арналған қойылым түріндегі әскери тарихи қайта құру жұмыстарын жүргізеді. Жеңіс күніне орай ұйымдастырылатын ауқымды шараға 500-ден астам адам қатысады деп жоспарланып отыр. Ұлы жеңіс күні мерекесі қарсаңында жаңа Майқұдық мәдениет сарайының қызметкерлері Курск облысының Панери стансасының маңында болған қатал шайқасты қалпына келтіру жұмыстарын бастады. Аталмыш тарихи оқиғаның қоюшы режиссері Дияр Ақпаров. 5 мамырда Қарағанды тұрғындары 1943 жылдың жаз мезгіліне қайта оралып, совет пен фашистік жауынгерлер арасында үлкен шайқастың куәсі бола алады. Доставляется возможность использовать военную технику порядка. Әскери техникаларды қолдануға мүмкіндігіміз бар. Қазіргі уақытта неміс әскерін жаралы сарбаздарды киіндіру үшін қажетті керек жарақтарды дайындау жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ кеңес және неміс әскерлер үшін жабдықтар дайындалуда. Атап өтсем, винтовкалар, автоматтар, гранаталар. 28 жастағы Аян Керім Таншолпан балалар үйінде заңгер болып жұмыс істейді. Ол кәсіби актер емес екеніне қарамастан ерлікпен шайқасқан кеңес одағының батыры Амантай Дәулетбековтің рөлін абыроймен ойнап шығуға барымды саламын дейді. Аян келген қонақтардың жүрегіне тарихи оқиғаны қаз қалпында жеткізу үшін бірнеше сағат бойы дайындалатын көрінеді. Жас жігіт ауқымды шараның бір бөлігі болғанына қуанышты. Мәдениет үйіне келіп кастингке қатыстық. Жалпы режиссердің көзіне түскеннен кейін жаңағы басты рөлді сомдайтын Амантай Дәулетбековтің рөлі маған тиіпті. Маған ол үлкен мәртебе, Совет одағының батырын сомдау деген және үлкен жауапкершілікпен қараймын.
Үлкен ауқымды шара 5 мамыр күні Спасық жаттығу алаңында сағат 12-де басталады. Қалалық мәслихаттың депутаттары азаматтарды тасымалдау мәселелер болмайтынын атап өтті. Сынақ алаңына автобус бенде жетуге болады. Бүгінгі таңда қаланың автотұрақтарымен, Қарағанды су ұйымымен және Шахтер стадионымен келіссөздер жүргізілуде. Тарихи оқиғаның куәсі болам деушілер жаңа Майқұдық мәдениет сарайының алдында сағат 10-да жиналуы тиіс. Айта кету керек, құрметті қонақтардың арасында кеңес одағының батыры Амантай Дәулетбековтің шөбересі де болады. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бочиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулауы, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жасөспірімдердің арасында жарақаттану жиі болып тұрады. Себебі жастар спорт ойындарына немесе басқа да шараларға жиі қатысып, үнемі қимыл қозғалыста жүреді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы нөмірі 95-ші мектеп гимназияда профилактикалық жұмыс жүргізу мақсатында ашық сабақ ұйымдастырылды. Жасөспірімдер спорттық ойындарда немесе күнделікті жағдайда қауіпсіздік шараларын сақтамайды. Сондай-ақ жол ережесін де ескермей жатады. Сәуір айында республикалық жарақаттанушылықтың алдын алу бойынша айлық акция ұйымдастырылуда. Шара аясында дәрігерлер оқушыларға қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша дәріс оқып және алғашқы медициналық көмекті қалай жасауға болатынын үйретті. Жарақаттанушылықтың алдын алу және оның түрлері және де жарақат сынық немесе шығулар кезіндегі алғашқы көмек көрсетудің тәсілдері жайлы дәріс оқылады және сол алдын алуға байланысты алғашқы көмек ретінде тәжірибелік машықтарды көрсетеміз балаларға. Оқушылардың жазғы демалысқа шығатын уақыты жақындады. Медицина мамандарының айтуынша, жазғы демалыс кезінде балалардың мектептен қолы босағандықтан далада ойнайды. Осы кезеңде жасөспірімдердің жарақаттанушылығы жиі кездеседі. Бүгінгі ашық сабақ 95-ші мектеп гимназияның жоғары сыныптарына өткізілді. У нас сегодня был классный час. Бізде балалар жарақаты бойынша ашық сабақ өтті. Біз бұл сабақта көптеген қызықты тың мағлұмат алдық. Денесін жарақаттап алған адамға көмек көрсетуді, ондай жағдайда әр адам не істеу керегін үйрендік. Сондай-ақ ашық сабақта учаскелік полицей де жол ережелерін және қауіпсіздікті сақтау бойынша дәріс оқыды. Шараға мектеп және медицина университетінің ұстаздары, Октябрь ауданы қоғамдық денсаулық сақтау маманы, қалалық аурухана дәрігері мен жергілікті учаскелік полицейлер қатысты. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Абай атындағы Саран гуманитарлы техникалық колледжінің студенттері елімізге танымал спорт майталмандарымен және аталмыш оқу ордасының бұрынғы түлектерімен жүздесті. Жұлдызды кездесу кеші аталған оқу орнының 95 жылдығына, Астана қаласының 20 жылдығы және дене тәрбиесі мамандығына 10 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Бас қосу еркін әңгімелесу түрінде өтіп, болашақ спортшылар көкейлерінде жүрген сұрақтарын қойды. Жылдызды кездесу кешінің басты қонақтарын бірі дзюдо самбо күресінің спорт шебері Асыл Әуесханұлы Бәрменов болды. Ол Қазақстан барысы турниріне 2013 жылдан бері қатысып келеді. Ал 2014 жылы күміс белбеу иегері атанды. Сондай Қазақстан құрамасы сапында Евразия барысы турнирінің екі дүркін жеңімпазы. Аталмыш спорт түрімен айналысып жүргеніне 16 жылдай уақыт өтіпті. Балуан алдағы жоспармен де бөлісіп кетті. Ағымдағы жылдың 25 мамырда Асыл Шымкент
Шымкент қаласында өтетін қажымыққан мұнайт басылатында халқаралық турнирге қызу дайындық үстінде. Ізін басып келе жатқан жас буынға салауатты өмір салтын ұстануға және спортпен шұғылдануға шақырды. Спорт өте керек зат. Біріншіден денсаулық, екіншіден өзін атақ дәрежеңе. Спорт енді бүкіл жерде жүргенден спорттың несі керек пайдалысы көп деп ойлаймын. Сондай-ақ шақырту алған арнайы меймандардың ішінде Саран гуманитарлы колледжінің түлектері де бар. Солардың бірі 2014 жылы бітіріп кеткен Ақбота Исағұлова. Ол соңғы 8 жыл бойы бокспен шұғылданып келе жатыр. Осы уақыт ішінде көп жетістікке жеткен. 2012 жылы Қазақстан чемпионатында бірінші орын және 2014 жылы қола жүлдегер атанған. Сондай-ақ Өзбекстанда өткен халықаралық турнирдің жеңімпазы. Енді алдағы 2 жыл ішінде дайындалып, 2020 жылы Токиода болады. Әлем чемпионатына бармақшы. Бүгінде Ақбота спорттың ішінде боксты таңдағанына еш өкінбейді. Боксты 10 жастан бастайды. Сол 10 жастан баланы қалай бейіндейді, солай кетеді ғой негізі. Мысалы, әрбір нәрсені мысалы айтады ғой, әр адам өзінің орнын табу керек деп. Сол мен ойлаймын, өз орным сол жаңа спорт жағында өз орнымды таптым деп. Он басында өзімде ойладым, жаң, беймен, басқа жаңа қыз болғандықтан барлық салада көрдім, қатысып. Бірақ ең өзім орнымды тапқаным осы спорт саласында, бокста. Ал дене тәрбиесі мамандығының бірінші курс студенті Перизат Мейрамбекова болса, болашақта қазақша күрестен бапкер болғысы келеді. Бүгінде кездесуден мотивациямен қатар мақсатына жол көрсетеді деген үмітте. Не үміткер болым келеді. Мақсатым көптеген жасөспірім балаларды спортқа баулығым келеді. Ол кісілердің маған берген жауабы мені әрі қарай арманыма, мақсатыма айқын жаңа жол көрсетеді. Саран гуманитарлы техникалық колледжінде дене тәрбиесі мамандығы 2008 жылы ашылған. Алғашында мемлекет тарапынан 25 грант бөлініп, қазақ тілінде 25 студент бітірген көрінеді. Ал 2011 жылы сырттай бөлімі жұмыс бастады. Содан бері 10 жыл ішінде 150-ден астам түлек бітіріп шыққан. Бүгінде дене тәрбиесі мамандығында 300-ден астам студенттер тәрбие алуда. Әрбір бітірген түлектеріміздің барлығы бүгінгі таңда Қазақстан еліміздің Қарағанды облысының түкпір-түкпірлерінде өзінің дене тәрбие және спорт мамандығының сол сияқты спорт кешендерінде тренер ретінде жұмыс істеп жатыр. Бұл мамандықта тек қана дене тәрбиесі және спорт болып мұғалім болып мектепте ғана емес, спорт кешендерінде, спорт мектептерінде жаттықтырушы тренер болып жұмыс істей алады. Кездесу барысында ашық әңгіме, емен жарқын жүздесу болды. Спортшылар студенттердің сұрақтарына жауап беріп, жетістіктер мен қызықты сәттер жайында айтып берді. Содан соң колледж білімгерлері дайындаған концерттік бағдарламаны тамашалады. Ажырқын Сейсен, Жаслама Құлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызға шармашылық сапармен Николин цирк ұжымының жарқын жұлдыздары Карина және Артур Багдасаровтар келді. Бұл жолы қаламыздың кішкентай тұрғындар үшін мәскеулік өнерпаздар ерекше тосын сыйға толы бағдарлам әзірлеген көрінеді. Цирк қойылымының алғашқы көрсетілімін арнамыздың түсірім тобы да тамашалап қайтқан болатын. Ауыздары алты қарыс жолбарыстар цирк кешінің басты кейіпкерлері. Бұл жыртқыш аңдардың цирк өнерінде жүргендеріне 20 жылдай уақыт болған. Қолға үйретілген бұл аңдар кішкентай көрермендердің ерекше ықыласына бөленді. Жаттықтырушының әрбір қимылын бұлжытпай орындап, жанып тұрған шеңбердің ішіне секіріп өткен аңдар көпшіліктің назарын өздеріне аударды. Оларды осындай өнерге жаттықтырған Артур мен қарындасы Карина. Карина Багдасарова 18 жасынан бастап жыртқыштармен жұмыс істесе, ағасы 15 жасынан бастаған. Олардың айтуынша цирк өнері олардың отбасылық кәсіп екен. Себебі Карина мен Артурды осы өнерге баулыған әкелер екен. Сондай-ақ Карина өз сөзінде осы өнердің қиындықтар жайлы да айтып өтті.
такая опасная ситуация. Барлығыныз білетінде андармен жұмыс істеу өте қиын, тіпті қателікке бой алдырсан өміріне қауіп төнуде мүмкін. Қазіргі таңда біз ағам екеміз 6 жолбарысты жаттықтырып жүрміз. Бүгінгі арқа жеріне арнайы дайындап әкелген бағдарламамыз сәтті шықты деп ойлаймын. Біз Қарағанды шаһарында 10 жылдай уақыт болған жоқпыз. Осы жолы сіздермен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Цирк бағдарламасының осы жолғы ерекшелігі бір-біріне ұқсамайтын нөмірлердің көптеп көрсетілуінде. Соның бірі қиын трюктерімен ерекшеленген акробатикалық қойылым. Бұл көрсетілім көпке дейін халықтың есінде сақталары анық. Ал сайық мазақтар болса, кішкентай көрермендерді күлкіге қарық қылды. Шоу барысында кеш қонақтарымен ойын ойнап, көңілдерін көтерді. Бір сөзбен айтқанда, цирк қойылымы балалардың көңілінен шықты. Айта кету керек, Никулин циркі шахарымызда мамырдың 20-сына дейін өнер көрсетеді. Билеттерді цирк кассаларынан алуға болады. Қапы қалмаңыздар, келіңіздер, көріңіздер. Айдар Дөренұлы, Шалқар Алтынбек, Тастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толқыңыз қасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.